Қауіпсіздік кеңесінде Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшылығынан үміткерлерге бейресми дауыс берудің алтыншы кезеңі өтті. Қорытынды бойынша Португалияның бұрынғы премьер-министрі, босқындар мәселесі жөніндегі ұйымның жоғарғы комиссары қызметін атқарған Антонио Гутерриш озық шықты. Бұл ресми қорытынды емес, негізгі дода бүгін Нью-Йорк уақытымен сағат кешкі 8-де өтеді. Ал жұмада жаңа бас хатшы бас ассамблеяның мақұлдауымен өз қызметіне кірісетін болады.